Бүгінгі халықтық тілші мұнадай бейне жазба жолдапты, назар аударайық. Міне көріп тұрғаныздай Нұрсұлтан қаласы, Ахмет Байтұрсынұлы көшесі. Мына мусорлардың жатқанына бір айдан астам уақыт болды. Иістері масқара, осылай күнде шашылып жатады. Осыны қарайтын, осыны алатын, жауап беретін адам бар ма? Бұл елордадағы жағдай. Анығын айтқанда, Байтұрсынұлы көшесінің бойындағы көрініс. Мүмкін бұған да таңғалмасыз. Өйткені қаланың қақ ортасында қоқыстың бұлай үйіліп жатуы үйреншікті боп кеткен сияқты. Бірақ біз оған жол бермеуіміз керек. Қоршаған ортаны қорғауымызға жет. Сондықтан бұл мәселені әріптесім Райхан Балтабай назарға алды. Елордадағы Байтұрсынов көшесі бір қарағанда өте таза көше. Алайда мына қоршалған жер қоқысқа толы. Тұрғындардың айтуынша, бұл жерде болашақта жол құрылысы басталады екен. Бізді мазалайтын сұрақ, бұл қоқыс тазалана ма, әлде құрылыс басталғанша жата бере ме? Бұл жерде бір ай бұрын қоқыс жәшіктері болған, оларды алып тастады. Неге екенін білмеймін. Адамдардың бәрі осы жерге қоқыс тастайды. Ешкім жинамайды. Салдарын көріп тұрсыздар. Бұл бізге кездескен Ахмет Байтұрсынұлы көшесіндегі бір ғана мысал. Ал қала бойынша жиналмай шашылып, қоқыс полигонына айналған тұрғын үйлердің айналасын да жиі кездестіруге болады. Мұның себебі жауаптылардың жауапсыздығы ма, жоқ әлде тұрғындардың қоршаған ортаға немқұрайлы қарауы ма? Қаланың іші ғана шамалдап таза, айналасын бәрі ешкім қараватқан жоқ қой. Кімге байланысты? Енді басшыларды кінәлай беруге де болмайды ғой. Олар енді шамасы келгенше істеп жатқан шығар. Тәртіп сақтамайтындар көп. Шашып кетеді, арттарын жинамайды. Оның бәрі хозяинге байланысты, қаланың хозяиніне. Қоқысты көріп тұрсың өзің ме? Шашылып жан жағын жинамайтын. Несіндегі сына кетеді болды. Не мына жатыстар, өзі көріп тұрсың, мына қарасың. Осы тазалыққа жазады ма? Жердің иісі деген әлем. Адамдардың өзінен де бар. Ықтияттамаймыз, қалай болса лақтырып жібере саламыз, анаған апарып салмаймыз. Өзімізден де бар. Жинайтын адамдар жинап жатады, мүмкін үлгермейді. Біз тұратын тұрғын үйде жаңағы қоқыстың жағдайы мәз емес айтатындай. Иә, кір болып жатады. Үлкен кісілер тұратын жер болса да болады ондай. Тазалық денсаулық кепілі. Сіз ойланбай тастаған әрбір қалдық зат ертең басқаға кесірін тигізбей ме? Сондықтан айналаны таза ұстауды өзіңнен баста.